Жетісу жер табиғаттың әр алуандығымен дараланады. Бұл өңірде аспанмен таласқан тау да, шөл де, көл де бар. Осыған сай демалыс аймақтарының да түр-түрін тамашалауға болады. Сонымен қатар мәдени және тарихи ескерткіштерге бай өлке. Сондықтан бұл өңірге сапарлап келген саяхатшының жазда, күз бен қыста да жақсы демалуға мүмкіндігі мол. Олай болса, туған өлкеміздің саяхаттауға болатын бірнеше аймақтарын назарларыңызға ұсынамыз. Жазда қармақ салып, қыста мұз ойып, балық аулауды жақсы көретін саяхатшыларды Іле өзенінің жағалауынан қысы жазы кезіктіруге болады. Себебі Іледен балық аулау туристердің қызықты ермегіне айналған. Тек балық аулап қана қоймай, өзеннің ағысымен байдарка немесе салмен жүзуге келетін саяхатшылар да аз емес. Мұнда суда жүзу спорт түрлері жақсы дамыған. Белсенді спорт түрі рафтингтен жылда бұқаралық деңгейде додалар ұйымдастырылады. Ал оған қатысу үшін кәсіби спортшы болу міндетті емес. Яғни бұл салаға қызығушылық танытқан барлығының қатысуға мүмкіндіктері бар. Тіпті осы үшін атерлетіп алыс жақын шетелден келетіндер де бар. Аталмыш шаралар мамыр айындағы мерекелерде басталып, жаздың соңына дейін жалғасады. Саяхатшыларды қызықтыратын тек бұл ғана емес, олар өзен жағасындағы тарихи және мәдени ескерткіштерге де тоқталады. Солардың бірі Ләңгарым бойындағы көне Түркістан қалашығы. Өзен бойындағы орта ғасырлық көне Түркістан қаласының декоративтік безендіруі Қазақстан кинематографиясының өзегі болған еді. Көшпенділер атты фильм үшін 2002-2003 жылдары арнайы салған. Фильм түсірілім өткен соң оны бұзбай қаз қалпында сақтап қалды. Қазір таңда кәсіпкерлерге жалға беріліп, туристік нысандардың қатарында тұр. Ол Қапшағай қаласынан 22 шақырым қашықта орналасқан. Қазіргіна біздің келіп отырған экскурсиялық нысанымыз бұл көне Түркістан қаласының декоративтік жері болып табылады. Түркістан қаласының кішкентай ғана мини-декорациясы. Ол кезінде осы Қазақстанның көшпенділер киносын түсірген кезде арналып салынған нысан. Өзіңіз білесіз, 2005 жылы сол киноның презентациясы болған болатын, ал осы нысанды 2003 жылы салды. Бұл кинода өзіңізге белгілі, жаңағы біздің қазақтың атақты ханы Абылайдың жас бала кезінен бастап хан тағына отырғанша өмір баяны сипатталады. Біз Мансұр екеміз қазақпыз. Фильмнің басым көпшілігі осы бір қалашықта түсірілген. Голливуд жұлдызы Марта Каскыс жоңғардың атақты қолбасшысы Шарштың рөлін сомдайды. Хан Абылайдың жас күніндегі алғашқы жекпе-жегі Шаршпен болған еді. Отандық кинофильмдерден қалған декоративтік безендіру дегені болмаса, алғаш көргенде шынайы көне қала деп қаласыз. Қамалға кірген сәтте қиялыңызға ерік берер болсаңыз, орта ғасырға сапар шеккендей әсер қалдырады. Негізі көшпенділер фильмі көпшіліктің көңілінен шыға қоймады. Сол уақытта қызыл талқыға түсті. Қыруар ақша жұмсалды. Нәтижесінде сонша қаражаттың жартысында ақтай алмады. Ауыз тудырып айтар ештеңе болмағанмен, бірақ мына қамалдың безендіруі саяхатшылардың көз айымы болып қалды. Осы бір декорацияны көру үшін туристер арнайы келіп тамашалайды. Сонымен қатар бейне баян, фотосессия, әуесқой түсірілімдер жасау үрдіске айналған. Біз мына фотосессияға құрбым екеуміз келдік. Негізі біз бұл фотосессияны бір ай бұрын дайындағанбыз. Бүгін осы сәт келді. Бізге өте қатты ұнады. Күшті фотосессия болып жатыр. Арнайы костюм жалдадық. Өте ұнады. Бұрынғы заманға қарап, бізде осы костюмдерді киіп, осы фотосессияны солай жасадық. Сосын бұл жерде сет жоқ. Кәдімгі бұрынғы заман сияқты болды бұл жер. Сет жоқ. Өзім осы жерде тұратын, ана жерде киіз үй көріп тұрмын, сол жерде тұратындай сияқты сезімде болып.
Мұндағы түсірілімнің бағасы 15 мың теңгеден басталады және адам басына кіргені үшін 1000 теңге. Тек бір нәрсені ескере кетіңіз. Осы жаққа бағыталар болсаңыз, алдын ала қамданған жөн. Себебі жақын маңайдан асхана, дүкендер жоқтың қасы. Көне Түркістан декорациясы бір көзбен қарағанда саман кірпіштен соғылған деп қаларсыз. Алайда оны тек ағаштан құрастырды. Сыртқы келбетін жай ғана топырақпен сылап қойған. Ұзақ тұрғандықтан қамалдың кейбір жерлері күйреуге шақ қалған. Оны шұңқыр тесіктерден байқауға болады. Ал саяхатшылардың келіп кетуінен пайда тауып отқан кәсіпкерлер бұған аса мән бермесе керек. Сондықтан әр басқан қадамыңызға абай болыңыз. Саяхатшылардың леге келуінің тағы бір себебі ол қамалға қарсы бетте тұрған аспан астындағы тамғалы тас мұражайы. Ол жаққа бару үшін кері қайтып, өзенді айналып өтуге тура келеді. Айта кету керек, жолдың сапасы тым нашар. Ол жаққа жол талғамайтын көлік болмаса жету қиын. Дегенмен көлігіміздің асты аласа болғанына қарамастан аяңдап жүріп келеміз. Ойдым-ойдым жолдар әбігерге салып, берекемізді қашырды. Бірақ әбден машықтанған жүргізушіміз керек жерімізге аман есен жеткізді. Өзен жағасында құз жартастарда Будда мен бұрхандардың суреттері және әртүрлі стильдегі тибеттердің жазуы тасқа ойылып салынған. Ғалымдардың болжамынша бұл бейнелер ондаған ғасыр бұрын пайда болған көрінеді. Бұл жер енді бұрыннан белгілі дейді. Бірақ енді жазба деректерге алғаш рет Шоқан Уәлиханов түсірген болатын. Осы Қашқариядағы сапарында осы жерге келіп, 2-3 күн қонып, суреттерін салып осы кітаптарын қарасаңыздар, Шоқан Уәлихановтың тура ол кісінің өзі де суретші болған, ол суретті жақсы салған, тура осы тастарды қалай қашап тұр, тура солай қағаздың бетіне түсірген ол кісі. Өздері өзі ол кісіні зерттеп. Құйрықты жұлдыздай жарқ еткен Шоқан Уәлихановтың зерттеуінен кейін тамғалы тас көпшілікке мәлім болып, өзге елдің ғалымдарын еліктіреді. Бірақ тастағы суреттер қай дәуірге тиесілі екен нақты айта алмайды, тек болжамдар ғана бар. Болжам бойынша осы 10-шы ғасырға дейді. Бұл жерде 10-шы ғасырда болжам бойынша Будданың образдары қалған. Бұл бейнелерді кезінде сол 10-шы ғасырлардың шамасында Индиядан келе жатқан саудагерлер мен көпестер, миссионерлердің тұрақтап тоқтаған жерлері болатын. Сол кезде тоқтап, осы жерде демалып жатқан кездерінде жер сілкінісі болып, тастардың бәрі құлап, и сол өздерінің болжамдары бойынша жоғарыдан берілген бір белгі ретінде осы елге қайту керек деп санап, өздері сол өздерінің құдайларына құрмет тұтып, солардың бейнелерін салып кеткен болатын осы тасырға. Сол кезден бастап, қазіргі біздің кезімізге шейін осы бейнелер шамасы келгенше сақталып қалды. Тамғалы тасқа ұқсас жерлер Жетісудан басқа Тибетте, Үндістан және Пәкістанда ғана кездеседі. Қазіргі таңда ашық аспан астындағы мұражай ретінде халықаралық ЮНЕСКО ұйымының құрамына енген. Сол себепті бұл аймаққа шетелдік қонақтар жиі келеді. Сондай ақ тамғалы петроглифтері әр заманның өмір салтынан, мәдениетінен, жалпы тыныс тіршілігінен хабар береді. Қола дәуірінен бастап Қазақ хандығы Жоңғар шапқыншылығына дейінгі кезеңді қамтыған дейді мамандар. Бір өкіншісі, тасқа біткен қыналар уақыт өте келе біршама бейнені жойып жіберген. Бір ғана Ләңгарына саяхаттап келер болсаңыз, осынша нәрсені өз көзіңізбен көре аласыз. Егер бұл аймақ сізді қызықтырып жатса, уақыт тауып, барып қайтуға кеңес береміз. Жалпы Жетісудың әрбір өңірі көрікті және тартымды ғой. Аралап көре бергің келеді. Енді кезекте оңтүстіктегі Іле алатауының тұмса табиғаты мен тау бөктеріндегі ерекше елді мекен жайлы сөз қозғамақпыз. Шыңдары көкпен астасқан, құздары шатқалға ұласқан Іле алатауының жоталарының қойнауы табиғат ананың көңілі дархан қазаққа берген баға жетпес сыйлығы десек дөп түсеміз.
Тамаша табиғат жаратылыстары Албарасан, Ақсай, Түрген шатқалдары, Маралсай соның куәсі. Дәл осы демалыс аймақтарын жылдың төрт мезгілінде де барып тамашалауға болатын себептер көп. Алмарасан шатқалы Жетісудың оңтүстік төрінде орналасқан. Облыс орталығы Талдықорған қаласынан шамамен 280 шақырым қашықта жатыр. Алматы шаһарынан небәрі 15 шақырым. Сондықтан бұл жер Алматы тұрғындары мен қала қонақтарының ең сүйікті орындарының бірі. Себебі демалысыңызды арнауға тұрарлық жер. Әсіресе қаланың күйбелең тірлігінен жалығып, тыныштық күйді аңсағандарға таптырмас жер. Шатқалда жолдың бойын бойлаған демалыс орындары мен шипажайлардың санына жетпейсің. Оларға таңдау жасау өз еркіңізде. Алмарасанға келген адамдардың көбі табиғаттың сұлулығына масайып, ерекше бір жерді аңғармай, тіпті білмейді де. Ол шатқалдың бойында орналасқан Көкшоқы ауылы. Саяхатшылар оны қала сыртындағы саяжай деп біледі. Негізінде бұл қолөнерші шеберлер ауылы. Мінекей, қадірменді көрермен, Көкшоқы ауылына да жетіп қалдық. Негізі бұл тек қолөнершілер тұратын Қазақ даласындағы жалғыз ауыл. Олай болса, қолөнершілермен танысып, олардың шеберханаларын бірге тамашалайық. Көкшоқы ауылында шеберлер сонау 90 жылдардан бері тұрып келеді. Оған дейін шатқалдың төменгі бөлігіндегі үлкен су бөгетінде жұмыс жасаған қызметкерлердің меншігінде болған. Кейін оларды қалаға көшіріп, бос қалған ауылға еліміздің түпкір-түпкірінен қолөнершілерді алдыртып тұрақтандырған. Осылайша шеберлер ауылы пайда болған деседі. Ассалому алейкум аға. Есімім Нұржан болады аға, Жетісу арнасының редакторы. Ауылдарыңызға келіп қалдық, ұлттық қолөнермен танысайық деп. Шеберханаларыңызды көрейік деп, жасаған бұйымдарыңызды көрсек деп келген жайымызды бар еді. Бәрекелді, қош келдің. Енді көрінбесеңіздер, мастерская мына жақта. Барып көріңіздер, жүріңіздер. Сол шеберханадан бастайық. Біз Марат есімді ұстаның шеберханасында қонақ болдық. Ұлттық қолөнері оның атадан балаға мирас болып келе жатқан кәсібі. Көне дәстүрді көзінің қарашығындай сақтап келеді. Бүгінде оның шеберханасында теріден, шынадан және ағаш пен металдан үй тұрмыстарына қажетті заттар жасалады. Әшекей бұйымдар мен ойыншықтан бастап күрделі кестеленген композицияларға дейін. Мына шеберханамыз осы. Осы арада жұмыс жасаймыз жігіттер. Бұл арада енді қазақтың ұлттық бұйымдары, әртүрлі бұйымдар жасалады. Музыка аспаптары, қару жарақтары, ыдыс аяқтары, әр түрлі бұйымдар. Не керек, ер тұрманда жасадық. Әр түрлі неден сапсырыс болады, соған сол дүниені жасаймыз. Ал енді мынау қазақта бұны астау дейді. Баяғы ата-бабамыз қазақ осы астауға салып ас жеген. Қазақтың жаңағы етті асады да қазанға салып, сосын барады да осы астауға салып, қонақтарға астаумен тартқан қазақ дейтіп. Соның айында қазір сендерге соның қалай жасалатынын айтып өтейін. Бұл астау жалпы қазақ қайыңнан, қарағаштан, үйеңкіден, түрлі неден ағаштан жасаған. Жалпы бұл бүтін шабылатын, кәдімгі томар ағаштан жасалынады, ағашты екіге бөліп жарып алады да, енді мынау жаңағы кішкене жұмыс кезеңдері аяқталуға жақын астау, сосын бір атты мынандай қазақтың шот арқылы, әртүрлі аспаптары арқылы осыны қалпына келтіреді. Ұста шебері әрбір жасаған дүниесіне ерекше көңіл бөледі. Бірінші кезекте әдемліктен гөрі сапасы маңызды дейді. Не нәрсе болса да адамға кесірі тимеуі тиіс. Көрдіңіз бе, формасы, адамға ыңғайлы ұстаған майлы тамақ болғаннан кейін, қолдан тайып кетпес үшін көтеріліп келген кезде. Сонда ыңғайлы жасалынады. Сосын жан-жағынан тазаланады, сосын барып, мынау сияқты жанына, мынандай карандашпен, мынау сияқты ой өрнек салынады міне. Көрдіңіз бе?
Бұған жыпырладып, көп ой өрнектің керегі жоқ. Қазақтың қошқарының үйзі өрнегін, қарапайым ғана өрнегін сызып, сосын жаңағыны ойып, алып тасаған дұрыс. Жұқалап қана. Өткені бұл ас жетін адысыз болғаннан кейін, кір жұғады, басқа заттар жұғады, мына ұстайтын жеріне де көп ешқандай ой өрнектің керегі жоқ. Өткені микроб деген нәрсе бар. Оны тазалап, жеңгелеріміз қырып отыратын уақыт жоқ қой. Қарапайым. Енді кезінде біткеннен кейін, кәдімгі қазақ жылқының тұз алмаған майын қазанға салып, қайнатып, соған мынаны салып суғарған. Сонда мына ағаш майды өзіне сіңіріп алады да, кәдімгі керамика сияқты тарсылдаған ыдыс болып шығады. Оны уақытша лакта жағуға болмайды. Лак деген енді ол қазіргі современный дүние бойынша жағып жатырмыз ғой. Бұл негізінде атам қыз қазақ лак жақпады. Шебер жасаған бұйымдарын қаладағы дүкеніне апарып сатып, нәпақасын тауып отыр. Оның жасаған дүниесіне шетелдік саяхатшылар да қызығып, кәдесі ретінде алып кетеді. Хас шеберлігінің арқасында отандық тарихи кинофильмдердің түсірілімін батырлардың бес қаруы мен ер тұрмандарында жасапты. Киностудияға, мысалға түсіп атқан мемлекеттік тапсырыс бойынша түсіп атқан мана Батыр баяннан бастап, көшпенділерге тапсырыстар алып жасадық. Оның кейін мына соңғы тапсырыс Қазақ қандығы деген Алмас қылыш деген үлкен жақсы сериал түсірді. Сол сериалға қазақтың жаңағы батырларының ертұрмандарын жасадым. Алты ертұрман жасадым. Керей хан, Жәнібек хан, Шахан Құбеке, Бұлдырық, жаңағы мына тұрған шет жағасын байқап отырған шығасты сол қазақ фильмінің берген эскизі бойынша жасалдық. Жаңағы біреу ертұрманның басы жаңағы қасқырдың басымен, біреусі жаңағы арқардың басымен, біреусі жаңағы тұрғандай бүркіттің басымен жасалынды. Мына жерде жаңағы фотоларын көрсетіп тастаңыздар, Шаған бекенің жасалған ертұрманы міне, міне мынадай. Найман ер сияқты мынандай ертұрман. Кинода көріп жүрген шығарсыздар осы Шаған бекеге. Мынау жаңағы Әбілқайыр ханның мінген ертұрманы міне. Кәдімгі алтында жасадым осы фотолар міне. Бұл ауылда әр үйде шеберханалар бар. Қалаған үйіңізге кіріп, қолөнершілердің жасаған жұмыстарын көріп танысуға болады. Дәл қазір біз Секен ағаның шеберханасына келдік. Ассалаумағалейкум, Секен аға. Қалыңыз қалай? Келіп қалдық біз. Секен ұста Семей қаласының тумасы. Осыдан 30 жыл бұрын шеберлер ауылына қоныс аударған. Он саусағынан өнер тамған шебердің сүйіктісі ағашты ойып, ер тұрман жасау. Ер қанаты ат деп білген қазақ халқы жылқыны о баста мінске үйреткен. Бірте-бірте қолайлы болу үшін ер тоқымды да ойлап тапқан көшпенділер еді. Жақсы көріп айлансатын ер тұрман. Қазақтың ер тұрманы. Мысалы енді алсақ, Қазақтың өзінде бес түрлі ер бар ғой. Айтайық міне, найман ері, арғын ері, одан кейін ұлы жүздің құран ері, одан керей ері, адай ері дейді. Олана міне мысалы мынаны адай ері деп атайды. Негізі тарихи бұның несі кіші жүздің қозы құйрығы дейді. Қозы құйрық деп неге аталған? Өйткені мынаның әлгі бейнесіне сыртынан қараған кезде кішкене былай әлгі қозыға ұқсайды да мына. Соны қозы құйрық деп атап кеткен. Ал енді міне мынауымыз мысалы енді қаңқасы ғой енді. Бұл міне мына найман еріміз. Найман ері айбас келеді. Артыңғы қасы тоғажы айбас келеді де жатыңғы келген. Енді осыған ұқсас. Тура осыған ұқсас. Алдыңғы қасы кішкене үлкендеу, артқы қасы да тік келген, ол мысалы керей ері. Мына негізі мынаны міне ұлы жүздің құрандері дейді. Оның ішінде осы өзі құрандердің өзі тағы бөлінеді. Мысалы дулат ері деген бар. Одан кейін албан ері дегені бар. Мынау енді көбінесе міне албан ері, алдыңғы қасы мынау үшбұрыш пирамидаға ұқсас келеді. А дулат ерінікі кішкене домалақтауы алдыңғыға, сол кішкене айырмашылығы. Сондай нелері бар айырмашылықтары.
Енді мұны кейбіреулер кейде немен шатыстырып отырады. Қырғыз ері деп. Қырғыз қайдан алды ол? Қырғыз ері емес, ол өзі атамыз қазақтан шыққан, осы ұлы жүздің ері. Оны апарып кішкене өзгерткенде қырғыз ері қып қояды. Сондай жағдайлар. Әр рудың етұрманын жасау екінің бірінің қолынан келе бермейтін күрделі өнер. Себебі жұмыс көп сатылы, сондықтан еңбек пен шеберлік, төзімдік пен біліктілік қажет. Басты мақсат тұтынушылардың көңілінен шығу. Өйткені бұл салада бәсекелестіктің көрігі қызып тұр. Сапалы дүниеге сұраныс көп. Ал мына ат әбзелі Секен ұстаның күміспен қаптап жасаған етұрманы. Мұның бағасы 3,500,000 теңге. Жалпы мұндай ертұрмандар 250 мың теңгеден басталып, 3,5 миллион теңгеге дейін жетеді. Әр заттың құны сапасына және еңбегіне қарай бағаланады.